Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалай жағдай? Шүкір Алла деп басаман. Бидайын этнорэп студияға басқадам. Койдаке алыстадым, жақау деген басқадам. Ей досым, бұл қалай, не дегенің? Есіңде ме осы? Елім айтып терлегенің, сенсіз жүгірмектер қазақ рэпті құртты. Біз болмаса кім оятар қалың ұйқыдағы жұртты. Шабыт қызып мазалады мені таңға. Сәлем айт деп тағы, мұны айтар жақауқтарланға. Төртеу түгел болса, асынуа бес қаруды қаншын арыда. Бүркітші шығады аңға, күтіп жүрген аз емес. Біз білетін жамағатты, жылытатын желтоқсанның ызғарына қатты. Осындай жағдай, не айтасың бауыр? Асықпа, оралады ел үстіндегі тау. Алло, бигар селаман ба? Қалай жағдайың ей, үй іші ел аман ба? Мен ғой дәке, ұмытпадым мұң айтарды. Сен айтпасаң елді мұңын айтшы, басқа кім айтады? Құрдас, уақыт жоқ, жұмыс қой ары бері. Ендеше жамағатқа бұрайын әңгімені. Қазақ рэпте шіркін алатын орның бөлігеді. Төртеу түгел болса не? Келеді төбедегі. Ей дос, жасашы оң қадамды, шықыршы байланысқа, ең болмаса оңбағанды. Психолира мен танитын бейгарысты, көзінде жалын от, оятатын ер намысты. Сағындым дос, үрейлі жырларыңды, білейінші қалай, ең болмаса тек халыңды. Әңгіме осы, түсінсің мән жайын. Бит дайын болса айт, оңбағанда дайын. Алло тарлан, Қалайсың дейді достым? сенің ескі жырларыңды тауып алып сиде қостым. Естіп жатырсың ба, тыңдатайын басын. Сеземін осы жырды жан тәніңнен ұнатып. Біле білсің тыңдармандар күтіп отыр бізді. Сағыныштан тыңда бей, күнде екі қоңыр көзі. Промо жаздым, бұдан кейін қойдың қаншалықты рэпті. Шыны керек, жұмыс көп, мүлде қолым тимей кетті. Я дос тем берем мен күнделікті қарбылас. Кәсіпкерлік іспен жүрсің, ол да дұрыс, алға бас. Бір бастысы бұл өнерді қойдым деуге жете қойма. Білесің ғой есік ашық дейді рэкерс михавойды. Әрине, қайдан жиналса қазақтың төрт алыбы, жаңадан жаңғырар еді жамағат орталығы. Айтпа дос, ностальгия ерекше сезімге бөледі. Айтпаса сөздің артасы өледі.